Әңгімені беретін достарың. Андай күн бұлт кезде адамдардың аяғы сынған жерлері сырқырайды ғой ше. Джеки-чан бүкіл жер сырқырап атқан шығар да қазір. Бір жылда Джеки-чан өлді деп шығып еді ғой. Тірі екен ғой, бір түрлі қуанды. Димаш домбыра сыйлаған жоқ. Братан, сенде андай болған ба? Түнде жатасың ғой, бірден аяқ қолың істемей қалып, өзі тұра алмай, андай айқайлай алмай, даусың шықпай қалады, сондай бастырылу дейді ғой. Мектеп кезде деймін да, брат. Қыздар прогибке бүйтіп қарға қадайтын еді ғой. Сол өзі ойланбаймыз ғой, қардың астына арматура турба шығып қалады деп. Қазақстанда осы жыл біраз адамдар көтеріліп жатыр иә. Азаматтың бар, Нұрлан Сабуров, Головкин, Димаш Құдайберген. Қазақстанда негізі бүкіл возможность бар, көтерілу, просто өзіміз ернеміз да. Ғани бар ғой, әне. Арық болса да қанша тамақ жейді ғой, вообще семірмейді ғой ше. Ол семіретін адам ғой, қара суға да семіреді. Негізі универге түскен кезде ше, апай деп қоясың апайларға, сөйтсем мен апай деме, фамилия атымнен айт, сонда да апай апай деп қой, бітіріп кеткенсің.